Ұлттық арна араласқан мәселе шешімін тапты. Тілшілеріміз Шығыс Қазақстан облысы Қапай Батыр ауылындағы орта мектептің мүшкіл жағдай туралы былтыр материал әзірлеген болатын. Онда балалар ешқандай талапқа сай келмейтін ескі пошта ғимаратында жылдар бойы білім алып жүрген айтылған. Тар бөлмелерде оқып, дене шынықтыру пәнінің өзі сыныптарда өткен. Асхана атымен жоқ. Осы мәселе арнамыздан көрсетілгеннен кейін ауылда заманауи стандарттарға сай келетін білім ошағының құрылысы басталды. Қазір енді жақсы болып жатыр бәрі. Ақырындап мектеп бәрін бастакет салып жатыр. Енді ұлттық арнаға рахмет. Өздеріңіз кеп түсіріңіздер ғой, осы мәселе көтеріліп, ауыл қуанып жатыр бәрі, халықтар, оқушылар да бәрі. Ұлттық арна эфирінен көрсетілді, бәріміз куә болдық, көрдік. Нәтиже шықты.